Шығыста қар қалың жауда ауа температурасы 45 градусқа дейін төмендеді. Тіпті жол жабылып, ауылдармен байланыс болмай қалды. Тек тікұшақ қатынап ең қажетті азық-түлік жеткізілуде. Медициналық көмек көрсетілуде. Көк аспан қаһармандары төтенше жағдай кезінде де қалтқысыз қызмет көрсетіп келеді. Шығыстағы Күршім мен Марқакөл ауданының 5 елді мекені қар құрсауында қалып, төтенше жағдай жарияланды. Қардың қалыңдығы кей жерде 3 метрге дейін жетті. Аяз күшейіп, күн күрт суытты. Әуеден сәт сайын бақылау жасалып, жолда қалғандар құтқарылуда. Марал бағатын жерде далада қалып қалдым. Таңертең үйге бардық. Мен қол аяғым тоңып қалған, содан үйге барғаннан кейін мен звондадым. Вертолет жіберіп менің өмірімді алып қалды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты кедергілер кездеседі, бірақ орайын тауып әуеге көтерілуге тырысамыз. Адам өмірі маңызды, тез шешім қабылдауға тырысамыз. Кішкентай Давид қызыл жалынның арасында қалып түтінге тұншықты. Қауіпті жерден оны әжесі алып шыққан. Тікұшақ дереу жетіп ауруханаға жеткізді. Айтудың өзі қорқынышты, барлығы бір сәтте болды. Тікұшақпен баламды әкелді, дәрігер тез қызметіне кірісті. Қазір балам дін аман, балабақшаға барып жүр. Сол сәтте тікұшақты Алексей Илин басқарды. Мұндай жағдайға жиі кездесетінін айтады. Тауда адасқан альпинистерді құтқарып, жүкті әйелдерді тасымалдаған. Тіпті техника жете алмайтын таулы аймақтар бар. Тікұшаққа ұшу қону алаңы қажет емес. Адамдарды алып кету үшін және дәрігерлерді, құтқарушыларды түсіру үшін әуеде қалықтап тұрса да жеткілікті. Таулы аймақ өртке оранған кезде де осы ұшақтар тынымсыз тер төкті, төбеден су септі. Ұшқыштарымыздың таулы өңірде тәжірибесі мол, күніне 3 тоннадан артық су төккеніміз сөзіміздің дәлелі. Былтыр санавиация бригадасы 88 адамның өмірін құтқарған. Тәжірибелі ұшқыштар білгенін ізбасарларына үйретіп, ұрпақ сабақтастығының үлгісін көрсетуде. Түсінде Торалбек, Ирина Яконина, Астана Таймс.